Бұл Павлодар облысының құрылғанына 85 жыл толды. 1938 жылы 15 қаңтар күні Павлодар облысы ресми түрде жарияланды. Өндірісті өлке бүгінде еліміздің дамыған экономикалық әлеуеті зор аймақтарының бірі. Облыстың 85 жыл бойы үздіксіз дамуына кімдер атсалысты? Олар қандай жолдармен жүріп өтті? Ардагерлер үйінде облыс құрдастары бас қосып жасөспірімдерге өткен күндердің шежіресін баяндады. Өндірісті өлкө бүгінде еліміздің дамыған экономикалық әлеуеті зор аймақтардың бірі. Бүгінгі жетістікке жетуіне аға буынның айрықша атсалысқаны белгілі. Содан бері аймақ биік асуларды, белестерді бағындырды. Көптеген ғалымдар мен өнер қайраткерлерінің, еңбеккерлердің шоғыры осы облыста қалыптасты. Тарихтағы 85 жылдық бұл ерекше белес облысымыз үшін. Облысымыздың тарихын жасаған сіздерсіздер. Әрбір облысымыздың әрбір мықты нысандары, әрбір белесі осы сіздердің еңселі еңбектеріңізге байланысты, сіздердің еңселі еңбектеріңіздің арқасында. Павлодар облысы алғаш құрылған кезде тұрғын саны 251257 адам болған екен. Оның тек 33 мыңнан астамы қалада тұрса, 220 мыңға жуығы ауылды мекендерде тұрған. Облыс құрдастары шараға келген жасөспірімдерге өз еңбек тәжірибелерімен бөлісіп, аталық өсиеттерін айтты. Общий стаж у меня 55 жылдан артық еңбек еттім. Қазірде еңбектенудемін. Облыстың еңбек ардагерлері кеңесіндемін. Павлодар болашақтың қаласы. Индустриясы күн санап дамуда. Әртүрлі сала бойынша құлаш жайып, көркейіп келеді. Қаланың жасыл желектері айрықша әсемдік сыйлайды. Басқосу барысында шараның ең жасы үлкен қонағы Миғраж Сағидуллинге айрықша құрмет көрсетілді. Ал ақсақалдармен кездесуге келген жас буын өкілдері мол мағлұмат алғандықтарын айтады. Жастар шақырып отыр ғой, әрбір жасқа, бізге, мектеп оқушыларына, және тағы басқа үлкен адамдарға Павлодар қаламыздың тарихын білген және міндетті деп ойлаймын. Және осы қазір өтіп жатқан кездесуімізден мен ерекше эмоциялар алдым, өзімнің естімеген тарихи байлықтарды өзіме меңгеріп алдым. Бас қосқандар аға буын, орта буын, жас буын. Осы өлкенің ұландары, осы үш буынның сабақтастығы елдің, облыстың болашағын жарқын етпек. Жанасыл Серікбол, Айбек Ғазиз, Ертіс Ақпарат.